Темекі шегіп тұрған студенттің жанына бейтаныс адам келіп, өзін полиция қызметкерімін деп таныстырған. Төрт тұлға соқсамаса да айтқан сөзіне сенген бозбала сұрағанын беріп телефонынан айырылып қалды. Бұл жайтты білген анасы бірден полиция бөліміне барып арыз жазған. Ювеналды полиция қызметкерлері жедел іздестіру кезінде Батыс Қазақстан облысының тұрғынын ұстады. 21 жастағы күдіктіден телефон тәркіленді. Қазір қылмыстық кодекстің алаяқтық бабы бойынша іс қозғалды. Егер күдіктінің кінәсі дәлелденсе, мүлкі тәркіленіп, 2 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін.